Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздерме заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда математика 5-ші сынып 290 тәжірибе 2-ші нұсқа видеосы. Сұрақтары осындай, 6 сұрақ, барлығы 1-ші нұсқа видеосына ұқсас, 1-ші нұсқа видеосы каналда бар, қарасаңыздар болады. Лайк қойып, комментарий жазыңыздар. Видеоны соңына дейін қарап, достарыңызға осы видеоны жіберуді ұмытпаңыздар. Сонымен бастаймыз. Бірінші сұрақ, бөлшектерді салыстырыңыз дейді. Мына жерде бөлшектерді салыстыруды қазір орындаймыз. 4 тапсырма берілген. Бірінші 5-тен 3 бөлшек санымен 5-тен 4-ті салыстыруымыз керек. Мына 5-тен 3, 5-тен 4 салыстыру оңай. Яғни бөлімдері бірдей болатын болса, алымдарын салыстыра саласыздар. Келесі кезекте 8-ден 5 және де 1. 1 деген санды, 1 деген санды мен 8-ден 8 деп бөлімдерін бірдей қылып жазсам болады. Яғни 8-ді 8-ге бөлсем бәрібір де 1 шығады, сондықтан тағы да бөлімдері бірдей, мен алымдарын салыстыра салам. Келесі C сұрағы. Бұл жерде 8-ден 1 және 10-нан 1 берілген. Бұл жерде бөлімдері емес, енді алымдары бірдей болып тұр. Бұндай жағдайда керісінше қыламыз, яғни бөлімнің қайсы үлкен болса, соған кіші деп қоямыз. 18-ден үлкен болғаннан кейін. Келесі D сұрағы. 1 және 7-ден 8. 7-ден 8. Тағы да 1 деген санды 7-ден 7 деп қойсам болады. Немесе 8-ден 8 деп қойсақ болады, айырмашылық жоқ. Бөлімдері бірдей болғаннан кейін алымдарының қайсы үлкен, соған үлкен деген таңбаны қоя саламыз. Болды. Бірінші сұрақ осылай орындалады. Түсінікті болды деп ойлаймын, жалғастырайық. Екінші сұрақ, берілген сандар арасынан өзара кері сандарды табыңыз дейді. Берілген сандар мынау: 1/5-тен 3, 8-ден 5, 1/2-ден 1. Сандарды, аралас сандарды бұрыс бөлшекке айналдырайық. 5-тен 8 болады, мынау 8-ден 5 болады, ал мынау бізде 2-ден 3 болады. Өзара кері сандар дегеніміз алымы мен бөлімнің орындары ауысқан сандарды айтамыз. Яғни мына жердегі 8 бен 5 орындары ауысқаннан кейін осы екі сан өзара кері сан болып табылады. Түсінікті болды деп ойлаймын, достарыңызға осы видеоны жіберуді ұмытпаңыздар, жалғастырайық. Келесі нөмір 3-ші сұрақ, өрнекті ықшамдаңыз дейді. 16-дан 15, көбейту 15-ден 16, барлығын қайтадан жазып шықтым. Егер бөлшек сандардың арасында барлығы көбейту амалы болатын болса, қысқартуды орындауды бастасақ болады. Қысқарту дегеніміз бөлшектің алымы мен бөлімін, яғни үсті мен астында тұрған сандарды қысқарту. Мысалы 15-мен 15, 16-мен 16, 17-мен 17, 18-18. Бөлшек сандар қысқарып кетті дағына, жалғыз 20-дан 19 бөлшек сандар қалды. Осы біздің жауабымыз болып табылады. Түсінікті болса комментария жазайық, сұрақтарыңыз болса жазыңыздар, жалғастырамыз. Төртінші сұрақ, теңдеуді шешіңіз дейді. Мына теңдеу кішігірім күрделі секілді көрінуі мүмкін. Мысалы 11/15-тен 7 қосылған x азайтылған 8/15-тен 7 тең болады 6/15-тен 8. Мына менің түсіндіруім бойынша теңдеу шешу дегеніміз теңдіктің бір жағында тек қана белгісізді қалдыру керек. Яғни біздің жағдайымызда белгісіз x болып тұр, көріп тұрғандарыңыздай. Қалғандарының бәрін, қалған x-тен басқасының бәрін оң жаққа жібереміз. Бірінші мынау азайтылған 8/15-тен 7-ні қосу 8/15-тен 7 қылып жібереміз. Орындарын ауыстырғаннан кейін өзгермейді. X қосылған 11/15-тен 7 дейміз дағына 6/15-тен 8-ге қосамыз 8/15-тен 7-ні. Сонда x қосылған 11/15-тен 7 тең болады 6-ға 8-ді қоссақ 14, 15 пен 15-нің ортақ бөлімі 15, 8-ге 7-ні қосатын болсақ болады 15. Осы күйінше тұра берсін, негізі 15-ті 15-ге бөлсе 1, 14-ке 1-ді қоссақ 15 деген жауапты аламыз. Енді x әлі бір өзі қалған жоқ, қасында тағы да қосу 11/15-тен 7 қалды. Оны әрине теңдіктің оң жағына азайту қылу жүреміз. Керісінше таңбалармен, амалдармен кетеді балалар. Көбейту бөлу болып барады, бөлу көбейту болып барады, азайту қосу болып барады, қосу амалы азайту болып барады. 14/15-тен 15, азайтылған 11/15-тен 7. X тең болады. Бөлшек бөліктерін азайтайық. 14-тен 11-ді азайтатын болсақ 3, ортақ бөлімі 15-тің өзі. Енді 15-тен 7-ні азайтамыз, болады 8. Яғни есебіміздің жауабы 3 бүтін
15'ten 8 болып табылады. Міне осындай қарапайым ғана тапсырма. Түсінікті болды деп ойлаймын. Жалғастырайық. Үш бұрыштың периметрін табыңыз дейді. Үш бұрыштың периметрін табу үшін мына үш қабырғасын қосуымыз керек. Яғни 4'ten 1, сосын кейін 1/8'ден 3, сосын 2/6'dan 5. Үшеуін қосуымыз керек. Так, 1-ге 2-ні қосатын, мынау бірінші бөлшек бөліктерін, бүтін бөліктерін қосамыз. Яғни 1-ге 2-ні қосатын болсақ 3. Келесі 4, 8, 6 сандардың ортақ бөлімін табамыз. Біздің жағдайымызда 24 болады. 24-ті 4-ке бөлетін болсақ, тоқтаушы көбейткіші 6, 24-ті 8-ге бөлетін болсақ, тоқтаушы көбейткіші 3, 24-ті 6-ға бөлетін болсақ, болады 4. 6-ға 1-ді көбейтсек 6, 3-ке 3-ті көбейтетін болсақ 9, 5-ке 4-ті көбейтетін болсақ 20. Сонда 3/24'ден 6-ға 9 қоссақ 15, сонда 35 болады деп тұр. Сәйкесінше 3/4 емес, 4/4 дейміз дағыны 35-тен 24-ті азайтайық. 11 қалады емес пе, сонда 4/24'ден 11 деген бұрыс бөлшекті жай бөлшекке айналдырамыз. Осылай орындалатын тапсырма. Жалпы мына жерде ортақ бөлімге келтірудің бір қандай да бір әдісін мен бірінші нұсқа видеосында көрсеткен болатынмын. Бірінші нұсқаның осы бірінші нұсқаның 5-ші есебін қарасаңыздар болады. Келесі сұрақ қойдық. Алтыншы тапсырма. Есептеңіз дейді. Мына жерде берілген 3 жақша. Бірінші мына жақшаны орындаймыз, екінші мына жақшаны орындаймыз, үшінші қадам ретінде мына жақшаны орындаймыз дағына орындарына қойып, яғни бөлу көбейту амалдарын соңынан орындайтын боламыз. Яғни бірінші жақшаны орындайық. 5 бүт азайтылған 3-тен 2. 5 деген санды мен 15 бөлінген 3 деп жазсам болады. 15-ті 3-ке бөлсек шынымен де 5 шығады. О, ортақ бөлімде бірдей болды. 3 пен 3-тің ортақ бөлімі 3, 15-тен 2-ні азайтатын болсақ 13 қалады. Келесі екінші қадам бұл екінші жақшаны орындау. 8/12'ден 11 азайтылған 4-тен 1. Бүтін бөліктерін азайтамыз. 8-ден 0-ді азайтатын болсақ 8, 12 мен 4-тің ортақ бөлімі 12-нің өзі, 12-ні 12-ге бөлетін болсақ 1, 12-ні 4-ке бөлетін болсақ болады 3. Сонда жалпы бізде 11-ден 3-ті азайту керек. 11-ге 1-ді көбейтсек 11, 3-ке 1-ді көбейтсек 3. Сонда 11-ден 3-ті азайтатын болсақ 8 қалады. Қысқартамыз 8 бен 12-ні. 8 4-ке бөлсек 2, 12-ні 4-ке бөлетін болсақ 3. 8/3-тен 2 деген жауапты алып тұрық. 8/3-тен 2. Жалпы бұрыс бөлшек айналдыратын болсақ 8 жердегі 3 24, 2-ні қоссақ 26. Келесі 3-ші қадам. 3-тен 2 қосылған 2/6-дан 1 қосылған 2-ден 1. Бүтін бөліктерін қосатын болсақ 2 болады. 3, 6, 2 ортақ бөлімі. Ортақ бөлімі 6 болады. 6-ны 3-ке бөлетін болсақ 2, 6-ны 6-ға бөлетін болсақ 1, 6-ны 2-ге бөлетін болсақ 3. 2 жерде 2 4, 1 жердегі 1 1, 3 жердегі 1 3, сонымен 2/6-дан 1-ге 3-ті қосатын болсақ 4, 4-ке 4-ті қоссақ 8. 4-ке 1-ді қосса 5, 8-е. Қысқартуды орындайық. 2-ге бөлетін болсақ 4, 2-ге бөлетін болсақ 3, 2/3-тен 4 деген жауапты аламыз. Сонда 3 жерде 2, 6, 6-а 4-ті қосатын болсақ 10. 3-тен 10 дегенді алдық. Енді бірінші жақшадан шыққан 3-тен 13-ті жазамыз. Бөлу дейміз де екінші жақшадан шыққан 3-тен 26-ны жазамыз. Көбейту дейміз де 3-тен 10-ды жазамыз. Енді қарасаңыздар, барлығы қысқартуды орындайын десек, көбейту амалдары емес, бөлу амалы араласып кеткен. Сондықтан біз мына бөлу 3-тен 26-ны соған керісінше көбейту дейміз. Яғни 3-тен 13 көбейту дейміз де 3-тен 26 емес, 26-дан 3 деп жазамыз. Көбейтілген 3-тен 10 дейміз. Сонда 3 пен 3 қысқарады. 13 пен 26-ны 13-ге қысқартамыз, болады 2. Сол 2 мен 10-ны қысқартсақ болады 5. Жауабы сонда бізде бөлімінде тек қана 3 қалады, алымында только 5 қалады. Сонда 3-тен 5. Есеміздің жауабы 3-тен 5 немесе 1/3-тен 2 деп аралас санға айналдырсақ болады.
Мінекей балалар, осындай тапсырма қадам-қадам бойынша шатаспай орындайтын болсаңыздар, есептеріңіз дұрыс шығатын болады. Осымен видеомыз аяқталды. Кім соңына дейін қарап отыр видеоны, дәл қазір видеоны көріп отқандар, көріп отсаңыздар, ағай мен соңына дейін қарадым деп комментария жазыңыздар. Қуанып қалатын едім, комментарияға міндетті түрде жауап беретін боламын. Келесі видеоларды өткізе алмау үшін қоңыраушаны басып қойыңыздар. Достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Келе жатқан жаңа жыл мейрамы құтты болсын. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.